Бұл Алматыда барлық емдеу мекемелерін қамтитын медициналық ақпараттық жүйеске қосылады. Бүгін қалалық кардиологиялық орталықта болған мәжіліс депутаттары осындай ақпаратпен бөлісті. Жалпы емхана мен ауруханаларды ортақ ақпараттық жүйеге қосу бастамасы 15 жыл бұрын қолға алынған. Осы уақыт аралығында атқарылған іс-шараға бюджеттен 9 миллиард теңге жұмсалыпты. Ел бойынша бұл ауқымды жұмыс 2 жылдан кейін аяқталуы тиіс. Бүгін кардиологиялық орталықтың жұмысымен танысқан депутаттар елімізде жалпы жүрек-қан тамырларына жасалатын операциялар жылдан жылға артып келе жатқандығын айтты. 10 жыл бұрын жүрекке 40-тан астам күрделі операция жасалса, қазір тек Алматыдағы орталықтың өзінде жылына 600 операция жасалады. Республика бойынша, бүкіл қала бойынша ауруханалардың бір-бірімен байланыстары болу керек, дер кезінде мағлұматтарды беру керек, сонда тиісті шараны жедел көрсетуге толық мүмкіндіктер болады. Ауыл дегеніміз аурудың өмір жасын ұзартуға, жалпы өмірін ұзартуға мүмкіндік деген сөз.